Alaman айтысты бастайтын алтын домбыраның екі иегері Аспанбек Шұғатаев және Рүстем Қайыртайұлы. Ал шабыңдар ақындар. Bismillah söyleyin Birinci bop kümbinde Şabıtında gelmeydi av şapalağı jok jerde Künde gezdesim jatkam jok Rüstemdey şovmenge Kızılcarga gep kaldık Bi yıldarı tügülü bidayları da örgevde Petropavl'dı orıs dep Aytadı koy köp jerde Келіспейм мен оны мен оған көңіл бөлген бе Қожа бергеннің енедің елім айлап жырлаған Қазаққа қауіп төнгенде Жерім айлап жырлар мет бұл заманды көргенде Бүгінгі жүз депутат 90 биге жетпейді ау Сөйлеген алтын төрлерде Aman bısın ağayın Bir selim osu kengerge Atam Bukharşa söyleyin Ataklı Abulay Han'nın Rezidensiyasına Kelgende ay Söylegende tilinen süt damatın Kıranday mustavlarga tık konatın Жаңағы жүгін айтты біздер едік сасар алтынды бір-бірден ұтқан ақын. Біз бір рет ұтқанымен пайда бар ма, үш рет алып кетсе мұхтар ақын. Жуырда кинон шықты құтты болсын, қазақты жамандықтан құтқаратын. Өзгін оң мен өзіңе сәлемдессем Қалайсың қатесің кеш ұққан ақын Қазынадан шыққан деп жүруші едім Қалайсың казинодан шыққан ақын Шығар деп ойлама бер қойдан бөрі Ойларыңның екен ғой ойран көбі Айтыс тоқтап қалғанда құр жатпадың Халықтың босағанда тойдан қолы Аяқ асты кеттің ғой әнші болып Жоғалде шаршаттыма ойда үрені Қызметіңді ауыстыра салдың ғой қызметіңді Осы саған кім келіп ойлан деді Бірақ мен ол ісіңді шыңғыптаймын Жоғалде оя сөз астында ой бар меді Жұмыс ауыстыратын сен жақсысың, жыныс ауыстыратын сойдан көрі айым. Әнші Рүстем ал сөйле сайран қуған, бестідей бесін сайым бәй қалдырған, жырлағанда ел жұртты ойландырған, ән салғанда көңілді жайландырған. Бұрында даусы барлар әнші еді, бұл күні аузы барлар қайран қылған. Екі жұлдыз жобасы егізді лебіз, сол жерде Рүстем еді сайран қылған. Қасына Мырзаханды ертіп алып, тыңдағанның көңілін жайландырған. Телевизор дегенді өз басының тұратығын үйіне айын алдырған. Дәлғандай өлең болсын, өнер болсын, ештеңе артылмай тұр найман қудан. Үннен шыққанның бәрі әнші болып, үніңді сағындық қой, қайран бір жәннай.
кетпе көрін дауды байқай ақау бір жан көзге сал сері боп туған мен туған кезде сүрінген сәттерімді еске салып келесап 40 жылғы қырман дезбе мен түгіл сәбендерде сүрінген ғой жастықтың буы бойға ұрған кезде Adasıp kalgan menen bir eki jıl Üyürümdü taptım men jıldam lezde Eşkaşan jumısımdı austırman Aytıs barda kaytemin duman dözge En salıp bi bilegen əbestik be Boyunda kuş közünde nur bar gezde Dəl bugün eki jıldızda aytbayak koy Toğırlı tulgalardı jırlar gezde Abay menen Sabittey töbemizde Kazaktın koş jıldızı turgan gezde Ayqay ay Bul eldi bes sausaqtay bile bilmey Kalmayma kızıl dilden jır örülmey Endişe kızıl jardın elin jerin Tenevmen beyneleyin bir yerin bey Yüzlerimden aynaldım aşık jarkın Ündünün şaylarının ireğinin dey Tasında tavanına batpay deken Parsının bılkıldağan kilemin dey Avanın tumsalığı tağında okuğan Mekke'nin tahvasının tilegin dey Karların äppaktan da äppak eken Kıtay'dan susuldağan jibegin dey Tek özgün karagayın kanday sulu Türkmen'nin akal teke kürüğün dey Vakzalı'nın sağatı selart deken Mundağı kışıgırım kremil dey Bärin koyşı kazakka oralayın Tört gül dünye tausulmaz tügölün dey Armısın kızılcardın kem kazağı Kedimgü muğanıptın jüreğün dey Ayqayağı Ay Kızılcar sapırılgan kırman saba Arağa kelip durmun jıldar sala Konak bolıp baratkan jeriminen oksastık izdeydi koy kim bolsa da Men osu säykestikti tavıp aldım köp izdep şarşasam da kün qanşama Semey men Kızılcarda baldız deydi Äyelinin inisi ul bolsa da Al endi oŋüstükte yer balanı Kaynım deydi belgili bul barşağa Ендеше қызылжарлық жігіттерге бөлек сәлем берейін құрбан шала Шымкенттік достарын шошытатын балдызым мен түсем деп бір моншаға айқай ай Сөз артынан сөз қуып озбай мекен біреуге сөз біреуге бөз қайғы екен Я монша демекші абайша айтсам бір қайғы бір қайғыны қозғайды екен Айтпақшы Астананың моншалары осы елдің отыны мен маздайды екен. Табиғи ағаш менен жылтамыз деп сауналар жарнамасын лаждайды екен. Сәбен туған ауданның жамбыл деген талғайыңы ботадай боздайды екен. Бір дөгей қырқып алып тасып жатса табиғат өңі қашып тозбай ма екен. Жұрт арызын айтса да ешкім оған жаза кесіп айыппұл жазбайды екен. Ағайын енді оларға шарт қойыңдар қашан кел елордаға оттайындар биші қыздай бұралған қайындардан балтасын әрекетсін шаппай ұлдар туған жерден көшпейтін қайынмын деп жырлаған еріктеске ап қойыңдар провинцияда туған талант парижді өлет европада осындай нақпайым бар астанада өлуге тиіс демес қызылжарда туатын ақ қайындар айқай аға Екі шоқып маңайға үш қарайтын аузынан бұқарды тастамайтын Аспанбекжан ассалаумағалейкум аспандағы кейдөзін құс санайтын Күшәлә қошқа қосқанғымыз ішкендей боп күшеніп сөйлегенге құштар айтын Жұртты мінеп сынауда тергеушідей тауықтың аузынан да тіс қарайтын Дүмшелерді дүрелеп тіл қамшымен өзі бірақ ораза ұстамайтын Депутаттар мау бас деп сөккенменен түс ауғанша оянбай түс қарайтын Мен қызмет өкілдерім мінегенмен қызмет істеп қарындаш ұштамайтын Жер жырт десең күректен тұра қашып
Bet çırp desen tilmenen ұрып сабайтын. Жердегі аспанының қалың қалай, түйеғұстың бейнесін нұсқалайтын. Сөзіменен өзінің бет бейнесі, жер мен аспан секілді ұқсамайтын айқай ағай. Әсемпаз бол мәрнеге дескен абай, өлеңсіз болу керек кестеге бай. Аспанжан ақын жырау екенмін деп, жел сөзге әуес болма жас баладай. Өлеңдігін тумайды жайшылықта, мұқаңның сөзі тұрмас есте қалай. Жайшылық қайшылыққа қарамастан, шабытты шақырасын несте оңай. Елдің бәрі айтып жүр он есі деп, жел соғып жаңбыр жауса беске қарай. Аспанбек Ілешала арнау жазып, клип шығарып қояды деп кешке қарай. Соңғы кез өйтпей жүрсің жалықтың ба? Сылдыр сөз абырой емес сонықтың ба? Бір ай болды жым-жыртсын желілерде, әрнені өр өлең қылып зорықтың ба? Қарабаққа қатысты түктемедің, Пашинянның түрінен торықтың ба? Байденді де құттықтап ләмдемедің, Трамптың қаһарынан қорықтың ба? Марадона өлгенде мәудемедің, арғынның құлы емес деп қорықтың ба? Әйтеуір бір нәрсенің болған анық, шыныңдай біреуге түс жорыттың ба? Есектің артын жырмен жумайды деп, түсіңді абайменен жолықтың ба? Айқай ағай. Ау ақ киімді денелі, ақ сақалды қыз келді. Оның рас жуырда абай атам түскенді. Ақ сақалы желбіреп, қабағы сондай сүстенді. Жойыңдар деді жегенді, қойыңдар деді ішкенді. Айтқан жоқ ол бірақ та түрлі видео істеуді. Қоя тұр деді әзірше сыртта боп жатқан істерді. Жырлай бер деді, жырлай бер деп қазақты жүрегіме күш берді. Жуырда маған арналған айтыс болады сол кезде жегесің деді Рүстемді ай. Мен болайын жердегі аспаным ау, сен едің таусылмайтын дастаным ау. Әлемнің жақсысына кептен едің, қазаққа көрмейсің ау басқаны жау. Тонып шыққансың ау сен түніменен, әңгімені моншадан бастадың ау. Жуынатын уақытың кеп қалды ма, сөзіңді ойыңменен растадың ау. Абылайдың музейін айтар деп ем, Иванның моншасынан аспадың ауайы. Қызылжар ән мен жырдың аралындай, абайдың туған жері қарауылдай. Сәбит Нұхан атамның тойы бүгін, мұның дұшын биіктен баға қылғай. Ұлы абайдың өзіне алғы сөзді, сәбен жазған қақ жарып қара қылдай. Артына том-том тарих қалдырыпты, саралтын абылайдың садағындай. Кітаптарын кірпіш қып қалар болсаң, Қытайдың болат шығар қамалындай. Бізде қазаққа қызмет етсек шіркін, кешегі арыстардың заманындай. Тарихтың қан жағылған қабырғасын, сәбиттің тіреп тұрған қаламындай. Біреу жастан туылар, біреу шалдан, әрбір адам өзінше түрін салған. Жүкеңнің жүйрігінің біреу едің, шаба-шаба шашасын күрең шалған. Сендей талай асауды жуасытқам, өзімнің де осы ғой білер шаруам.
Kızılşar'dın tarihi şın terengde. Tek kana jaksılıktı jiberiş allam, Botay mädeniyetine süngüp ketsen, tarihtin bazarında jürer savdan. Bul jerde en alğaşkı ustap alıp jabayı jılkıga da jügön salgan. Endişe tarihta jer bolup kalsın, senin de ayağına şider salgan ay. Көгдөн эңге минип ап көңүл дейтин, майданда шауып жүрмиз өмүр дейтин. Өз ахын инисинин үшөө ахын Рүстемдин жөнү жок төгүлмейтин. Өлөмдү солар менен бирге жазып тапканын солар менен бөлүп жейтин. Тууганынын тилчиси азаттыктын шырылдап элим дейтин, жерим дейтин. Бирақта сенің жолың мүлде бөлек. Өзімнің таңдап алған жолым дейтін. Айтсайын мақтайсың партияны, көңілің басқа жаққа бөлінбейтін. Сүйтіп жүріп алдың ғой талай жүлде, бірақ рет берілет деп өмір дейтін. Алғаны тағы да не айтады екен, бұл жерде қайға бұрға сөгілмейтін. Рүстемнің айналды мач кейінан, Нұр Отаннан басқа ештеңе көрінбейтін ай. Түсіндім дұға менен тілегіңді, балуандай тұрып кепсің білегіңді. Жабайы жылқы жайлы хикая мен жасты алмайсың ау жігерімді. Түтікпенен күн көрген, түтікпенен су берген тай бурылдай, мен бүгін баптап келдім күреңімді. Абай атам жеңесің деп айтты деп, айналайын ауыртпа жүрегімді. Өңіңді ондап болады керісінше, осы бастан үзе бер күдеріңді. Алты жерден үземін жүгөніңді, жеті жерден үземін шідеріңді. Айқай ай, әй аспан күле берме алып беттен, көз әйнекті жүргем жоқ тағып тектен. Сен біздің семьяны білмейсің ғой, әр мүшесі әр жолды бағыт еткен. Мен рас Нұр Отанның мүшесімін, айтысқа қолдау беріп шабыт еткен. Бірінім азаттықта оппозиция, шындық үшін шырылдап жанып кеткен. Ал әкем ауыл дейтін партияда, төрт түлік өсіруде бағып көптен. Анашым адал дейтін партияда, адалдықты өмірде әдіп еткен. Коммунистік партия мүшесі еді, әжемді ажал келіп алып кеткен. Біз бірақ бапименен таза беттей төбелес жасамаймыз салып беттен. Балдарымыз митинг ұйымдастырса, кезіміз жоқ көтеріп алып кеткен. Семьяма күлгенше үлгі алыңдар, еркіндік ашықтықты дәріптеткен. Сендер армандап жүрген демократия біздің үйде баяғыда дамып кеткен. Айқай ай, адамға ақыл дейтін сый берілсе, арман не игілікке игерілсе. Сәбен жайлы сүбелі еңбектерді сорпадай сораптаған сүйгенімше. Алған беттен бір қадам шегім бептау, шүңгі түгіл табанға ине кірсе. Қарапайым қалпынан айнымаған, қара шидем қазақтың, қара шаруа қазақтың шидемінше. Туғанға жақпаса да тура айтыпты, тәукенің теріс азу билерінше. Әйтпесе көп адамның көсемдігі, жорға мініп торқаны кигенінше. Балықтай үнсіз қалар шешендер бар, үкімет берген үлкен үйге кірсе. Ақ қағазды арындай көрген сәбен, ақ кебінге үш орап түйгенінше. Қара сия қанындай тамшылаған, қара жерге жамбасы тигенінше. Айқай ай, қағып алған еңбекпен қан
Мұқан ағатты, Мұқаныпты Мұқату обалақты. Жастық леппен артық кем айтқан үшін жасайтындар әлі бар жаманатты. Қазаққа дұшпан болса қайран сәбең артар меді соншама аманатты. Ендеше мұна жайды есін алсын қарадай жағатындар қарадақты. Тайыр мен Әбдіжамыл Әбділдәні тай кезінде тауып ап тағалапты. Вокзалда түнеп жүрген әмемізді тар төсегін бөлісіп паналатты. Бір сөзі баспа бетін көрмегендер жайсаңдығын ес қылып жағалапты. Қалижан Асқар менен Сафуандар саялы бәйтеректей сағалапты. Сәбендердің септігі тимесе дер ғабидендер жазар мет ғаламатты. Әкедей ғамқорлығын сезінген соң ешқайсы алдын кеспей ағалапты. Әдебиеттің атымтай жомарты деп Тұрсынбек Кәкішұлы бағалапты. Жомарт демейгім дейсің жоғын тауып жолға салса бір қауым жамағатты. Айқай ағай, сәбеннің суретінде бетінде жүрді ғой өкпөк желдің өтінде партияны жырламаған ол заманда таппайсың әдебиет өкілдерін. Айдағанға жүрмесең атамын деп ұмытпайық Кремльдің өкіргенін. Өгізді де өлтірмей арбаны да сындырмай тапқан сәбең не түрлебін. Қамқорлықпен қалаған қорған болып өзіндей жетімдердің жетілгенін. Жазуға икемі бар жастар көрсе Толыбайдай сипаған кепілдерін. Сондықтан мұхиттайден Мұқаныпқа шалшықтар шығармасын өкімдерін. Өзінен өздері өтіп алғаннан соң өртеп кеткен жоқ олар көпірлерін. Айқай ағай, дос болып бірденеге еніп кеткен пендешілік пейілден жеріп кеткен достығы сыйластығы аңыздай боп ұлылар бар ел жұртты еліктеткен. Мысалы Әзірбай кенен еді қазақтың ән әлемін көріктеткен. Алпыстан енді асқанда ауру мен деп тау тұлға төсек тартып шөгіп кеткен. Қанатымен су сеуіп сәбен сонда періштедей құтқарған келіп көктен. Алматыға арқалап алып келіп емдетіпті жабысқан дерттеппен. Ақшаңған үй салдырып бар мұрасын ақ қағазға қоздай теріп кеткен. Солтүстікті өлеңмен сусындатып кенекеңді қасына серіктеткен. Дер кезінде дертіне дем салмаса бір жұлдыз ағар еді ау сөніп көктен. Алпыста ажал күткен сол кенекен торқалы 90 жасын көріп кеткен. Сәбеңдей жайсаң адам туар менді жарлыны тон жаяуды көліктеткен. Өлім деген адамға өмір сыйлап ал өзі одан бұрын өліп кеткен. Айқай ағай, айтысам Аспанбектей асыл менен кездесем 17-ші ғасыр менен. Теңеу сөзді сүйетін ағынсың ғой өлең өлшенбейді жасың менен. Теңеуді онда саған мен айтайын бұл жағынан болмассың басым менен. Шыбындаған жылқыдай ауық-ауық шайқала береді осы басың неден. Қасқыр көрген өгізді екі көзді алайтасың сөйлесең ашу менен. Жақтырмай мұрыныңды тыржитқанда тұз жалаған бұзаудың нәшін көрін. Мәз болып езуіңді ыржитқанда кеуіп қалған шортанның басын көрін. Түлемеген түйедей төбе шашын құлағыңды жауып тұр қасың менен. Сенің осы шашыңнан күдіктенем өсірген ау деп қулық тәсіл менен. Бір шумақта 150 жол айтасың ұмытпай шатаспайтын рәсім менен. Құлағына біреу кеп сыбырлайма таңғалам бұғалай деп расында мен. Наушник киіп алып құлағыңа жауып жүрген жоқсың бай шашың менен. Айқай ал наушник дейме не дейді екеріні жыбырлап. Тоқтамаймын жырларда ақындар солай туылмақ. От мен тұрмаймын қасыңда жылқы құсап шымындап. Заты да аспан болсын деп атымды қойған ырымдап. Елім қолдап бергенде бетім бекем буылмақ. Тоқтамасам егер де құлағымнан тұрады аталарым сыбырлап ай. Үрістем аламаннан кеп жүргесің
Ел жұртыңның уайымын жеп жүргесің. Үйіңде демократия шындамытты. Әр қайсы әр партияны көндіргесің. Әкеңіз ауыл деген партияда ауылымның шырағын сөндірмесін. Адал деген партия шыңғырлемей қазаққа қиындықты төндірмесін. Өзің жүрген кезде сен Нұр Отанда, әйелің ДБК-да боп жүрмесін. Ай, Рүстем сөйлей берсін сайраса да, дәл бүгін сахнада жайнаса да. Қызылжар құтты мекен бар қазақты бұл елге кіндігімен байласа да, жел 90-да 86 еске түсет. Дұрыс қой ақын соны ойласа да, кешегі 86 жел 90-да қан жылап жатпап еді қай босаға. Колвиннің қол әйтеуір аман есен тірі қалдым 70 жыл тағдырыммен ойнаса да. Колвиннің қол аяғын дірілдеткен шаймерденіп қос көзін жоймаса да, Сафуанға бір көше керек боп тұр, саф алтыннан ескерткіш қоймаса да. Оларда біздей өмір сүрген шығар, біздің туарымызды білген шығар. Киноның мәселесін біздің қазақ асекеңнен сұрамай кімнен сұрар. Қазақпен бірге өскен абыз ағам қайда келе жатқанын білген шығар. Аяған Шәжімбайып мұнда туған серілігі болыпты гүлмен сыңар. 40 жаста өтіпті дүниеден, тағдырдың дегеніне кімдер шыдар. Аяқ асты ортадан алып кеткен, күліп жүрген адамды мұңмен сынар. Жұмақтың рөлінде ойнап кеткен ағам, жұмақтың төрінде ойнап жүрген шығар. Ай, Қызылжардың жұртына жар болсын мәңгі жасаған, Рүстемнің сөзінен қазы мен қарта асаған. Осы елге біздер кеп қалдық, жау келмесін тасадан. Тоқталайық осымен, елімнің болсын басаман. Ковидтің кетсін індеті, ғабиттің елі қошаман. Сәбиттің тойы мен бірге тарихтың тойын жасаған. Ай, әй аспан там, әй аспан тәмәм болса толғауыңыз, біздің де аузымызды сәл бағыңыз. Құдай-ау мынау неткен асығыстық, қоштасып қанат ерте қондадыңыз. Жомарт аға қонағасы берді кеше, сол отырыста сіз ғана болмадыңыз. Таң атқанда келіпсің Павлодардан, Қызылжарға бір күнде қонбадыңыз. Атыраудан Шалқарбай ерте келді, алысты бәлсінбестен жолдарыңыз. Келе салып қоштасып сен отырсың, не себеп не сылтау еді сондағыңыз. Барған жерде бір екі ай жатушы ем ғой, ол кезде анық бойдақ болғаныңыз. Қарық болған екенсің қатын алып, бір түнеуге тимесе қолдарыңыз. Айқай, ай, түгендепті емес бұл, о, бәлендепті. Осы естелік тебіренткен әлеуметті. Одақта жастар менен жүздесуге алпысты алқымдаған сәбен кепті. Сәбит ақын емес деп бір студент жоққа шығармақ бопты бар еңбекті. Үкідей үрпиісіп үлкен кіші ендіні айтар екен деп елеңдепті. Бұл бала өте дұрыс айтады деп жымиып сәбен сөзін мәнерлепті. Тура мұның жасында мына мен де Абайды ақын емес деген депті. Албырт шақта ағаттық жасағанын дана сәбен осылай дәлелдепті. Айқай, ағау, ай, жалғыз
тамшы кәусардан жаралғанбыз, топырақтан күш қуат нәр алғанбыз. Жалғыз Алла жаратып жер мен көкті адамзаттың баласы таралғанбыз. Жалғыздан жарататын ғажаптарды бір тылсым күш сеземіз ғаламнан біз. Мың мен жалғыз алысқан мысал үшін абайдай абыз туған данам жалғыз. Аспанда мың жұлдыздар самсаған мен күннен жалғыз айдан ақ сәуле тарар жалғыз. Планета көп болған мен жерді айналған жалғыз күннен жылылық алар әлем жалғыз. Сол секілді қалың ел қазақтарда сәбиттер көп болған мен сәбен жалғыз айқай ай. Сол түстік жасыл желек талғайынды ес білгелі білемін хәл жайынды. Егіндерің теңіздей тербелгенде кемеме деп қаласың комбайынды. Сарбидай толып тұрса қамбамызда санадан арылтушек сарвайымды. Алтын күміс тас екен деген қазақ арпа бидай жібітер таңдайынды. Қара жерді идірген диқан қалық қара тер қара терге түскенің қандай үлгі. Бала кезден дәнін дәмінді көп татып ем қара нанға жағып жеп сармайымды. Сәбилік жүрекпенен сүйек өлдім нанның иісі аңқыған маңдайымды айқай ай. Өнімдер көп қызылжар жақтан шығар тағамның асыл әсте ақнан шығар. Петропавловскі дейтұғын сүттеріңді әрбір қазақ шайына қатқан шығар. Қызылжар дейдім бірақ ішімдік бар жұтқан адам еліріп атқамшылар. Мен осыны түсіне алмаушы едім ауысып кеткен айда бақтамшылар. Сүтті орысша арақты қазақша тап қойғанда біз білмес гәп бар шығар. Сүтті мен спиртнойды көп ішетін орыстарға жасалған ақпар шығар. Өліп кете жаздайтын бас жазбаса ивандар балышкендей таттан шығар. Қызылжар деген атты олар өстіп сыйлатудың амалын тапқан шығар. Петр мен Павл емес қиналғанда қызылжар құтқарады деп жатқан шығар айқай ай. Жасырған жүрегіме мұңым батпан уақтай дөңгелегін сырылдатқан. Бала кезде ертегі көп оқып ем оқиғасы құйқамды шымырлатқан. Сол бір кейіпкерлермен кездессем деп армандап таңым атып күнім батқан. Отоба осы қазір сол образдар секілді бізбен бірге жүріп жатқан. Базарын кер құлатты кенде байдай күн сайын бағасы өсіп шұғылдатқан. Теңгеміз қаңбақшалдай салмағы жоқ доллар көрсе халықтап зырыл қаққан. Кредит жалғыз көзді дю секілді төлемеген адамды шырылдатқан. Қазақ тілі құдды бір ер төстіктей кедергінің көруде мыңын батпан. Өйткені шойын құлақ көрші тіл бар ер төстікті әлім жетті қылып жатқан. Идер идеріне жіпсіз байлап көзді арбаған пері қыз бектордай жымың қаққан. Жемқорлар көл таусар көмейген бірақ аса бюджеттің түбін қаққан. Мыстан кемпір сияқты миссионерлер миыңды сыпыртқымен ұрып жатқан. Құдайым қарлығаштай қазағымды сақтай көр айдаһардай зұлым жатқан. Түбінде мұратыма жетем ау деп өмірін ертеңіндей сүріп жатқан айқай ай. Азуы әккаңшының қақпанындай тілі бар қасбатырдың шоқпарындай. Ал Аспанбек бардығы біраз жерде ақанның құлагері шапқанындай. Арсарса боп әйтеуір аман жүрші азамат соғысының аттарындай. Жұрттың жоғын жоқтаған шайырсың ғой мағжанның қасіретті хаттарындай. Қызылжарда қап кетсін сенің ізің музейдегі мұқановтың заттарындай. Артық кем сөздер айтсам айып етпе көңіл кірі кетеме ақтарылмай. Келші бір құшақтайын сәбеңменен ғабеңнің құда болған шақтарындай айқай ай. Ал оның рас сенімен құда болғанды қалаймын. Тойына күнде келмеймін сәбитпенен абайдың. Кеш келсем де төріне шығып отырмын сарайдың. Қонбадың деп бұл жаққа сөзін айттың ғой талайдың. Керекуменен қызылжар
Егіз ел қой үрістем өз бауырыма балаймын. Біздер бірге туғанбыз. Бұлар Петрдан қарайды, мен Павлдан қараймын ай. Табылып халық деген бір ғашығым, деп жатыр бізге біраз жырлашылым. Үрістем осы менен сен даман бол, алшыдан түсе берсін қырласығын. Арғын менен керейдің ауылынан сен сүт пен арақтың жайын жақсы айттың. Ойын мұнда апқалар кім жасырын. Арғын менен керейдің ауылынан сенің де кеп, сенің де бір табылсын шын нәсібің. Қызып жүрсін майманға сап берейік, қызыл жарағының бір жәшігін ай. Аузымнан қалай елдің дәмі кетпек, ешкім де демеді ғой әрірек кет. Құшақтасып тарқайын деп айтып ем, шаппа шапта барасың тағып ет деп. Папа Павыл менен Петрдан тараймыз деп, Аспанбек айтып отсың әзілеп деп. Петра Павыл Павладар егіз қала, біреу үшін бірінің жаны кетпек, екеуін атайтұғын уақыт болды ау, бірін керей біреуін жәнібек деп айқайға. Рахмет ақындар. Рүстем Қайыртайұлы Аспанбек Шоғатаев. Жаңағы Аспанбек айтқандай, қазығартадан біраз асаттау дейін мәдені сұлу жүрмен. Қандай керемет мәселелерді көтеріп жатыр. Тамаша айтыс. Қазылар түртіп отырыңыздар. Жақсы сөздерін оқшау ойларын бағалап отырыңыздар.